Сарыарқатөбе және А тобындағы соңғы ойын негізінен алғашқы минуттан Сарыарқа өте белсенді болған еді. Қос қапталдан қыспақ қалды барынша шабуылдады. Сондай-ақ тағы бір ескеретіні екі командадағы ойыншылар өте дөрекі ойын өрнегін көп көрсетті. Күшті әдістер көп қолданды. Сарыарқаның шабуылы оң қапталдан алға қарай ұмтылған сәт және осылайша бүгінгі кездесуде алғашқы голдың авторы атанған 65-ші нөмірдегі Александр Ананинчев болатын. Орталықтан тамаша шабуылға қосылды. Ал нәтижелі пас берген Борисевич жалпы шабуылды бастаған оң қапталдан міне сытылып шығып бір ойыншы, яғни 75-ші нөмірдегі Алексей Дерзаевтан айласын асырып кеткен еді және нәтижелі пас бере білді. Бұл енді Ақтөбенің шабуылдары бір гол өткізіп алғаннан кейін барынша алға қарай тайлық яғымен ұмтылып таразы басын теңестіру үшін барын салды. Денис Каратаевтың қақпасынан осылайша 9-ші нөмірдегі Евгений Гасников айласын асырған болатын. Алдымен көк жолақтың бойынан жасаған жойқын соққа қайта серпілген шайбаға бірінші жеткен Гасников таразы басын теңестіріп кетті. Бұл жерде я Анохин сондай-ақ оның әріптесі, яғни қорғаныстағы жігіттер Денис Каратаевқа көмектесе алмады. Күшті әдістер жалпы екі команда тарапынан көп қолданылды. Сондай-ақ Ақтөбе ойыншылары қазір кем құрамда өнер көрсетіп жатып, жалпы ойын барысында есепті еселеуге мүмкіндік болған. Пархоменко әдеттегідей Лагунов шабуыл шебінде өте белсенді болды. Сарыарқа ойыншылары екпін қосып барынша шабуылдағанмен мына бір эпизодта сөзсіз Ақтөбенің қақпашысы Дмитрий Шаров шеберлігімен алға шыққан болатын. Бұл жерде я кем құрамда өнер көрсетіп жатқан Ақтөбе ойыншылары Артем Сочников осылайша оң қапталдан шабуылға қосылды. Есепті еселеген сәт Денис Каратаев кедерік келтіре алмады. 2-1 есебімен Сочниковтың көмегімен алға шыққан болатын. Осы голдан кейін ойынның көркі қыза түсті. Шабуылға Сарыарқа ойыншылары барынша ұмтылды және алыстан жасаған соққа. Бұл жерде я Лагунов таразы басын теңестіріп үшінші кезең түгесілер тұста есепті, яғни таразы басын теңестірді. Мінекей Лагуновтың көмегімен овертайм белгіленді. Тағы да бір қайталап көрейік бұл эпизодты. Таяқшасын тосты да осылайша Дмитрий Шаровтан айласын асырып кетті. Сөз бүгін Ақтөбе сапындағы үздік ойыншылардың бірі қақпашы деп атауға болатын шығар. Бұдан кейін де овертаймда да Сарыарқа ойыншылары өте белсенді болды. Беляев сол қапталдан шабуылға қосылып соққылар жасаған болатын. Жалпы овертаймда Сарыарқа ойыншылары соққыларды қарша боратты. Ал Ақтөбе болса қорғана жүріп қарымта шабуылдарға иек артқан еді. Лагунов әдеттегідей шабуыл шебінде өте белсенді. Овертаймда жеңімпаз анықталмады. Ал бөлет арқылы соғылған голдар, жалғыз голдың авторы Евгений Гасников осылайша Ақтөбеге жеңіс голын сыйлады. Есеп 2-3. Енді статистикаға көз жүгіртіп өтейік. Қақпа жасаған соққылар 36-да 23, шайбаға тас 41-де 36, бір реттен артық құрамда, Ақтөбе бір рет кем құрамда гол соққан, айып уақыты 12-де 16. Бұл жеңіліске қарамастан Сарыарқа жартылай финалға шығып отыр. Мінекей қорытынды есеп 2-3.